Хабарымызды әдеттегідей ресми ақпаратпен бастаймыз. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Қазатом өнеркәсібі ұлттық атом компаниясы акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Ғалымжан Пірматовты қабылдады. Кәсіпорын жетекшісі елбасыға компания жұмысының негізгі қорытындылары мен перспективалары жөнінде баяндады. Биыл елімізде уран сату көлемі соңғы 3 жылдағы орташа көрсеткіштен жоғары болмақ. Нәтижесінде компания әлемдік нарықта өндіріс ауқымы жағынан ғана емес, сату көлемі бойынша да ірі кәсіпорынға айналады. Біз әлемдік атом саласындағы жағдайда мұқият саралап, дамудың жаңа стратегиясын қабылдадық. 2017 жылы және биылғы 8 айда компания өндірістік және қаржылық жоспарлардың бәрін орындады. Осы жылы төленетін дивидендтер былтырғы жылмен салыстырғанда 2 есе артады деп болжап отырмыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Тимур Жақсылықов бүгін президенттің көмекшісі қызметіне тағайындалды. Ол бұған дейін түрлі министерліктерде лауазымды қызметтер атқарған. Сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақтың экономика және саясат жөніндегі комиссиясының мүшесі болды. Хабарымызды жалғастырамыз. Азаматтардың әл-ауқаты мемлекеттің заң шығару жүйесінің сапасына тікелей байланысты. Сондықтан бұл процеске атүсті қарамау керек. Парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев үкімет сағатында осылай деді. Ол кісінің айтуынша елімізде әлі күнге дейін заң жобалау жұмысын жоспарлау деңгейі төмен. Парламент қабылдаған заң жобалары қайта қаралып, оған жиі өзгерістер енгізіліп жатады. Сондай-ақ сенат төрағасы құқық қорғау мәселелеріне ерекше назар аудару қажеттігін ескертті. Елімізде әлі күнге дейін заң жобалау жұмысын жоспарлау деңгейі төмен. Мұндай жүйесіздік қоғамдағы әбден пісіп жетілген түйткілдердің тым кеш шешілуіне себеп. Осылай деген төраға заң шығарушы тұлғалардың заң жобаларын әзірлеу және оларға бастамашылық жасау тәртібін реттеу қажеттігін жеткізді. Бүгінгі жиынның тақырыбы аса өзекті. Заң шығару процесі шын мәнінде одан әрі жетілдіруді талап етеді. Бұл жерде кәсіби тұрғыдан ашық талқылайтын мәселелер аз емес. Түптеп келгенде азаматтардың әл-ауқаты мемлекеттің заң шығару жүйесінің сапасына тікелей байланысты. Елімізде қабылданып жатқан заңдардың сапасы қандай? Олардың мазмұны Қазақстан азаматтарына түсінікті ме? Біз осы мәселелерді егжей-тегжейлі қарастыруымыз қажет. Ал әділет министрі еліміздің заң шығару процесіне Ұлыбритания тәжірибесін енгізуді ұсынды. Марат Бекетаевтың айтуынша заң жобасы парламентке енгізілгенге дейін алдын ала жасыл кітап және ақ кітап пайдаланылады. Жасыл кітап консультативтік сипаттағы құжат болса, ақ кітапта үкіметтің нақты бір саладағы ұстанымы жазылады. Біздің заң шығару процесімізге осы тәжірибені енгізудің орындылығы тұрғысынан оны тереңірек зерделеуді жоспарлап отырмыз. Келесі мәселе. Егер біз ең үздік әлемдік практиканы тиімді енгізгіміз келсе, жаңа тәжірибені жылдам зерделеуге мүмкіндігіміз болуы қажет. Негізгі трендтер мен табысты тәжірибені зерделеу заң жобалау қызметінің маңызды элементі болып табылады. Үкімет сағатынан тағы бір ұққанымыз, көп шикілік заң жобаларының ретсіз әдетте күнтізбелік жылдың соңғы айларында немесе сессия аяқталатын кезде ұсынылуынан болады екен. Мұндай тәжірибе заң жобаларымен жүргізілетін жұмыстың сапасын төмендетіп, жұмыс барысына теріс әсер етеді. Сондықтан ең бірінші кезекте асығыстықтың алдын алу керек. Досымжан Ермұрат, Қанат Жұмабеков, Қазақстан ұлттық арнасы. Ал парламенттің төменгі палатасы мәжілісте денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов салаға қатысты заңдарға өзгерістер енгізуді қарастыратын жобаларды таныстырды. Министр осы орайда әкімшілік кодекстен медициналық көмек көрсету талаптарын сақтамаған жағдайға байланысты дәрігерлерді жауапкершілікке тартуды қарастыратын тармақты алып тастауды ұсынды. Сонымен қатар, қылмыстық кодекстегі қызметтік құқығынан 3 жыл мерзімге дейін айыру тармағын 1 жылға ауыстыру қажеттігін тілге тиек етті. Елжан Біртанов тегін медициналық көмекке қатысты да өз пікірін білдірді. Тегін медициналық көмектің шеңберінде медициналық көмек амбулаториялық емханалық қызмет көрсетуді және стационарлық көмекті қоса алғанда барлық азаматтарға, оралмандарға, Қазақстан Республикасының аумағында тұрақты тұратын шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдарға толық көлемде ұсынылады. Бұл ретте медициналық сақтандыру пакеті
тегін медициналық көмек пакетімен салыстырғанда 42,4 мың теңгеге артық болады. Мысалы, қазіргінде тегін медициналық көмектің көлемін бір адам басына бөлсек, ол 50 мың теңге. Денсаулық сақтау демекші, Балқашта жүрегі оң жақта орналасқан сәби дүниеге келген. Нәрестенің өзгеде ішкі органдарының орындары ауысып кеткен екен. Кішкентай Тамирис 24-ші тамызда қалалық перзентханада өмірге келген. Салмағы 3 келі 702 грамм, ал бойы 54 сантиметр болған. Оның денсаулығында өкпенің қабынуы, гипоплазия, асқазан ауруы, қанның аздығы сынды туабетті патологиялық өзгерістер болған. Сәби жол көтер алмайтын болғандықтан Балқашқа облыстық балалар клиникалық ауруханасының дәрігерлері шақыртылды. Білікті мамандар операция жасап, нәрестенің ішкі органдарын қалпына келтірді. Қазір бөбектің жағдайы жақсы дейді. Оралда мейірбике соққыға жығылды. Емхана қызметкері науқас азаматты мекен жайы бойынша іздеп барып, бірақ оны үйінен таба алмаған. Ол адамның өзінің үйінде екенін айтып, мейірбикені үйіне алдап кіргізген көршісі кенеттен қызды тұншықтырып ұрып соғады. Сөмкесімен ұялы телефон тартып алған. Абырой болғанда мейірбике қашып құтылған. Қазір ол өзінің үйінде ем алып жатыр. Көп ұзамай шабуыл жасаған күдікті адам да ұсталды. Ол 25 жастағы Орал қаласының тұрғыны екен. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы кодексінің 191-ші бабының 2-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалып, негізгі уақытта тергеу әрекеттері жүріп жатыр. Ал Алматыда науқастарды ауруханаға апара жатқан жедел жәрдем көлігінің жолын бөгіп, жүргізушісін соққыға жыққан шетел азаматы Әли Демирді тұтқындауға қатысты өтінішін қарастырмауды сұраған Алмалы аудандық полициясы тергеушісінің хаты Алматыдағы мамандандырылған ауданаралық тергеу сотына түскен. Бұған дейін күдікті кепілмен босатылған еді. Алайда оны қамауға алу шарасын қайта қарауға қатысты сот отырысы басталар алдында тергеуші өзінің өтінішінен бас тартыпты. Ал түрік азаматы бүгін әлеуметтік желі арқылы жәбірленушімен халықтан кешірім сұрады. Ол оқиға болған күні күйзелісте жүргендігін, 2 күн бұрын көлігі ұрланғандығын айтады. Әйелі және 5 айлық қызы бар екендігін де жеткізіп, қоғамнан түсіністік танытуды сұрайды. Ал соққы алып ауыр жарақаттанған Николай Кучма болса, істі сотқа дейін жеткіземін. Денсаулығым нашар, әлі бір аптадай ауруханада жатамын. Оның адвокаты менің қорғаушыма хабарласып кешірім сұрап, ем-домға кететін шығынды өтейміз депті. Бірақ мен оған кешірім бермеймін дейді. Бүкіл Қазақстан халқынан шын жүректен кешірім сұраймын. Жедел жәрдем жүргізушісі Кучма Николай Григорьевичтен кешірім сұраймын. Жасаған қателігімді мойындаймын. Сол күндер ішінде стресс ішінде жүрдім. Бұның себебі 16 қыркүйек күні біреу автокөлігімді ұрлап кетіпті. Сол үшін жазылған арыздардың ресми құжаттарда тіркеліп тұр. Әрине жасаған қателігімді ақтамайды. Мен Қазақстан халқынан мені түсінісі өтінемін. Жаңаөзен қаласында 9 адамның қазасына себепші болған темір жол қызметкері 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Осылайша 1 жылға созылған қылмыстық іске бүгін нүкте қойылды. Естеріңізге сала кетейік, бұл қайғылы оқиға былтыр қараша айында Жаңаөзен қаласы маңындағы темір жол өткелінде болған. Ішінде жолаушы толы «Газель» автокөлігі тепловозға соқтығысып, 9 адам қайтыс болған. 27 жолаушы түрлі дене жарақатын алған еді. «Газель»дің жүргізушісі сол оқиға орында қаза тапты. Апатқа себепші болды деп танылған теміржол қозғалысына жауапты диспетчер ол кезде мас болған екен. Танау Есен Темір Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 344-ші бабының 3-ші бөлігімен кінәлі деп танылды. Оған осы баппен теміржол саласында өткел кезекшісі қызметін атқару құқығынан 3 жыл мерзімге айыра отырып, 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жаһан жаңалықтарына келсек, Америка Құрама Штаттары Қытайға ресейден әскери ұшақтар мен зымырандар сатып алған үшін санкция жариялады. Ағы әкімшілігінің мәлімдеуінше, Бейжің Мәскеудің Украинадағы әрекеттеріне қарсылық ретінде енгізілген Америка санкцияларын бұзған үшін осындай жазаға тартылып отыр. Соңғы мәліметке қарағанда, Қытай Вашингтонды санкцияларды алып тастауға шақырды. Ал кейбір бақылаушылардың ойынша, Америка Құрама Штаттары Қытай арқылы Мәскеуге жаңа санкция жариялап отыр. Айта кетсек, жақында Қытай Ресейден Су-35 ұшақтары мен С-400 зымырандарын сатып алған еді.
бірақ Бейжің Құрама Штаттардың Ресейге қарсы санкцияларына қосылған емес. Танзанияда паром құрдымға кеткенде қаза тапқандардың саны 100-ге жетті. Су көлігі Виктория көлінде аударылған. Құрбандар көбейіп 200-ден асып түсуі мүмкін. 100 жолаушыға шақталған кемеде 400-ден астам адам болса керек. Олардың барлығы борттың бір жағына жиналған кезде кеме соның салмағынан аударылып кеткен. 40 адам құтқарылды. Қазір олардың бәрінің жағдайы ауыр. Нақты қанша адамның зардап шеккені, қайтыс болғаны және құтқарылғаны туралы мәлімет кейіннен жария етіледі. Айта кетсек, дәл осы Виктория көлінде 1996 жылы кеме аударылып, 800 адам қаза тапқан еді. Хабарымыздан әрі қарай көретіндеріңіз. Аты бар, заты жоқ спорт алаңы. Сарағаштағы стадион талапқа мүлдем сай емес. Ал егер де сәл жаңбыр болса, мына қызыл саз жер сенімен бірге лай жүріп жүрді артыңнан. Әлемге танылған Айшолпан Астанада бүркітші қыз бүгін журналистермен кездесті. Әйелдер жаһандық қауіпсіздік пен орнықты дамуды қолдайды. Осындай тақырыппен ұйымдастырылған екінші Еуразиялық әйелдер форумы аяқталды. Қазақстан делегациясының құрамында саясат, кәсіпкерлік және өзге де салаларда жетістікке жеткен жандар болды. Баяндама жасаған еліміздің мемлекеттік хатшысы, тұрақты және әділетті қоғам құру үшін әйелдер экономикалық өмірдің барлық саласында белсенді атсалысуы қажет деді. Біздің елде әйелдер мемлекеттің дамуына сүбелі үлес қосып жүр. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің 44%-дан астамын әйелдер басқарады. Салаға мемлекет тарапынан да үлкен қолдау жасалып жатыр дейді мемлекеттік хатшы. Ол өз баяндамасында әйелдер индустрия 4.0 тұрақты алаңын құру сияқты бірнеше ұсынысын жариялады. Президент Нұрсұлтан Назарбаев әлем 21-ші ғасыр манифестінде өткен ғасырлардың қасіретті қателіктерін қайталауға жол бермей, әлемді соғыс қатерінен және бүкіл әлемдегі миллиондаған адамның күш-жігерін жұмылдыруы қажет деді. Біз Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің әйелдер, әлем және қауіпсіздік резолюциясын толыққанды қолдаймыз. Сондықтан да бітімгерлік миссияларына әскери қызметтегі әйелдерді де дайындап жатырмыз. Бүгін Ақтөбеде аналар слеті өтті. Елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылған шараға республиканың түкпір-түкпірінен қоғамның дамуына өзіндік үлес қосып жүрген 1200-ден астам әйел қатысты. Олар алдымен облыс орталығында салынған анаға тағзым ғимаратының ашылу салтанатына қатысты. Слет жұмысы туралы осы өңірдегі әріптесім Жақсыбек Кемал баяндайды. Нысан Ақтөбе қаласының жаңадан бой көтерген батыс екі шағын ауданында орналасқан. Ананың ақ жаулығы іспеттетіп салынған әсем ғимараттың құрылысына 350 миллион теңге жұмсалыпты. Ал орталық алдында мынадай әсем ана мен бала ескерткіші қойылған. Мұнда негізінен жас ұрпаққа білім мен тәрбие беріледі. Болашақ ұрпақ үшін маңызы зор ғимаратты тұрғызу үшін ақтөбеліктер өздері қаржы жинады. Ақтөбеліктердің барлығына да рахмет, ризашылығымызды білдіреміз. Ол бұнда 200-ден адамдар өздерінің қаржыларынан 5000, 10000, 20000, миллион теңге өздері жіберген адамдар бар деп айтқымыз келеді. Және 400-ден астам осы кәсіпкерлер бар, өздерінің предприятиялары. Олар бір күндік ақыларын төледі. Делегаттар слеттің ашылу салтанатынан соң неке сарайына барып жас жұбайларды құттықтады. Шаңырақ көтерген отау иелері ел аналарының қолынан неке куәлігін алды. Мұндай күнге сәйкес келген біз үшін бақытты, Аллаға шүкір. Сол аналарымыздың жолын берсін, сол сияқты көпбалалы ана атануды берсін. Ананың балаға деген мейірімі, отанға деген сүйіспеншіліктің бастауы. Президенттің бұл сөзі ұрпақ тәрбиелеген біздер үшін үлкен міндет жүктейді дейді жиынға қатысушылар. Анаға қандай құрмет көрсетілсе де бұл әлемде аздық етеді. Өйткені ана өмірге ұрпаға келуші, бүкіл адамзаттың тәрбиешісі. Әйел ана Қазақта отбасының ұйытқысы, алтын қазық берекесі, ағайын туғанның ынтымағы осылай болып кете береді. Әйелдердің қоғамдағы рөлі мен мәртебесін арттыру, демографиялық саясат, ұлттық тәрбие бүгінгі жиында кеңінен талқыланды. Бір сөзбен айтқанда, бұл шара аналардың алып диалог алаңына айналды. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден. Хабарымызды жалғастырамыз. Машина жасау кез келген елдегі экономикалық өсімнің негізгі драйвері. Бұл сала Қазақстанда қарқынды дамып келеді.
Астанада өтіп жатқан машина жасаушылардың 6-шы халықаралық форумында осы мәселе жан-жақты талқыланды. Жиынның 2-ші күні үкімет мүшелерінің қатысуымен басталды. Вице-премьер Асқар Мәмин делегаттарға елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың алғы сөзін жеткізді. Қазақстан өткен жылы алғаш рет Түркменстан, Тәжікстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Украина сияқты елдерге тепловоздар экспорттаған. Сондай-ақ 1,5 мыңдай автомобиль шетелге сатылыпты, және оның дені Қытайға жіберілген. Жалпы алғанда машина жасау саласы елімізде өсім қарқынын жоғалтпаған. Жиында машина жасау саласын цифрландыру мен еңбек өнімділігін арттыру және жаңа технологияларды енгізу мәселесі де талқыланды. Сонда 2019-2030 жылдарға арналған машина жасау саласын кешенді дамыту жоспарының таныстырылымы өтті. Форумға қатысушыларды құттықтаймыз. Өздеріңізге мәлім, Қазақстанда машина жасау саласының әлеуеті жоғары және қарқынды дамып жатыр. Қазіргі таңда бірқатар жобалар іске асырылуда. Форум жаңа идеялар мен ұсыныстарға нақты нәтижелерге толы болатынына сенімдемін. Енді әлеуметтік тақырыптағы ақпаратқа келсек, Түркістан облысы Сарыағаш қаласындағы орталық стадионның әлі күнге аты барда заты жоқ. Қазынаның қыруар қаржысына салынған спорт алаңындағы жүгіру жолағы талапқа мүлдем сәйкес келмейді. Ал ойынды тамашалауға баратын көрермен жазда шыжыған күннің, ал күн суыса жаңбыр мен қардың астында отыруға мәжбүр. Сарыағаштағы орталық стадион осыдан 7 жыл бұрын салынған. Алаңның құрылысы әу бастан кемшілікпен басталды. Салып алғаннан кейін барып, оның аумағының стандартқа сай келмейтіні белгілі болды. Футбол алаңының ені мен ұзындығын қайта ұзартуға тура келді. Сөйтіп жүргенде спортшылардың шешініп киінетін комментаторға арналған екі қабаттағы ғимарат ортада қалып қойды. Қос қапталдағы көрермендер орындығын қалқалап қалды. Қазір оң жақтағы отырғандар сол қақпаны, сол жақтағылар оң қақпаны көре алмайды. Қазір міне жаңбыр жауын болмаса жүре береміз. Ал егер де сәл жаңбыр болса, мына қызыл саз жер сенімен бірге лай жүріп жүрді артыңнан. Мына көрермендер отыратын трибунаны кішігірім жапсақ, төбесін жауын шашын болғанда отыратын болсақ, керемет емес па? Қалған майда шуда жұмысты біз өз ақшамызбен істейміз, кәсіпкерлер. Оған күш жетеді. Спортқа құмар азаматтар осылай жанашырлық танытып жатқанымен стадионның жайы атқарушы билікті ойландырған емес. Құрғақ уәдемен уақыт оздырып келеді. Біз тарапымыздан алдағы уақытта ауданның даму жоспарына сәйкес 2019 жылға трибуналардың үстін жабу бойынша жоспарға қойғанбыз. Құдай қаласа жоспарға енгіздік, енді сол бойынша жұмыстар жүргізіледі. Сәулеті келіспеген орталық стадионға доп қуалап келетіндер сирек. Спортты серік еткен жұрт қалтасынан қаржы төлесе де жекенің меншігіндегі алаңдарда ойнағанды жөн көреді. Осылайша мемлекет қаржысына тұрғызылған ат шаптырым стадион бұқаралық спорттың дамуына тұсау болып тұр. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Тұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Сарыағашта стадион талапқа сай келмесе, Өскеменде көп қабатты үйлерде өрт қауіпсіздігі сақталмаған. Инженерлік коммуникациялардың тозығы жетіп, эвакуациялық жолдардың барлығы жабылып қалған. Қаладағы тұрғын үйлерді тексерген төтенше жағдайлар басқармасының өкілдері осылай деп дабыл қағуда. Өрт шықса тұрғындарды құтқарып қалу қиынға соғады дейді мамандар. Шығыстағы өз тілшіміз Берік Көшербай осы мәселенің мән-жайын біліп қайтты. Ескіні жамасаң есің кетеді дегенмен Владимир Куракин құр отырмай дәліздегі есікті жөндеп жатыр. Көп қабатты тұрғын үйдің күтімі келіспегеніне көп уақыт болды дейді. Жөндеу жұмыстары жүргізілмегелі 20 жылдан асты. Бәрі ескіріп әзер тұр. Үйіміз қаланың орталығында, мәдениет үйінің қасында орналасқан. Өскемендегі төтенше жағдайлар басқармасы таяуда өрт қауіпсіздігі бойынша рейд өткізді. Дәл осы үйді ақау жетеді. Тұрғындар үшін өмір сүру өте қауіпті дейді мамандар. Бұл үйден өрт шықса тұрғындар түтінге тұншығып қалуы әбден мүмкін. Себебі сыртқа шығаратын апаттық есіктер мен кейбір терезелер міне осылай темір тормен қапталған. Ал ғимарат ішін тіпті түтін баспаса да адамдар бір-бірін таппай қалуда ғажап емес. Себебі дәліздер күндіз түні тас қараңғы. Учаскелік полиция қызметкерлері де бұл үйді жақсы білет. Себебі біраз пәтер жалға берілген және тұрғындар арасында ішімдікке әуес азаматтар жетерлік. Нарушение правил пожарной безопасности. Өрт қауіпсіздігі үйдің әрбір қабатында, әрбір пәтерінде бұзылған. Кез келген уақытта электр сымдары тұйықталуы мүмкін. Олаздай тұрғындар эвакуациялау жолдарына қоқыс ескі жиһаз жинап тастаған. Өрт шықса адамдарды құтқару қиын болатыны сөзсіз.
Мұндағы тұрғындар мемлекеттік бағдарламадан үмітті. Былтыр баспаналары термо жаңғырту жобасына ілініпті, бірақ әлі ешқандай жөндеу жұмыстары басталмаған. Үміттен көрі үрейіміз басым дейді тұрғындар. Өйткені кез келген уақытта өрт басталуы мүмкін екенін өздері де біліп отыр. Жалпы жыл басынан бері Өскеменде 19 адам қызыл жалынның құрбаны болды. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Тұрғын үй коммуналдық саладан тағы бір ақпарат. Солтүстік қазақстандықтардың электр қуаты үшін қарызы 300 миллион теңгеден асты. Оның жартысынан көбі заңды тұлғалардың еншісінде. Энергетиктердің айтуынша борышкерлердің қатарында төлемге қауқарлы азаматтар да бар. Бірақ олар айлап жылдап мемлекетке қарызын өтемей келеді. Құзырлы мекеме биылғы 8 айда 2000-ға тарта шағым түсірген, қазір 141 іс соттың қарауында жатыр. Өскеменде қалалық инфекциялық ауруханасына жұқпалы ауру түйінеме белгілерімен түскен науқас бүгін көз жұмды. Осыған байланысты облыстың Қатонқарағай ауданының Кіші Нарын ауылында карантин жарияланды деген қазір ғана ақпарат келіп түсті. Осыған орай қазір Шығыс Қазақстан облысындағы тілшіміз Берік Көшербай телефон арқылы осы жағдайға қатысты соңғы мәліметтерді жеткізуге дайын тұр екен. Берік, қайырлы кеш. Бұл жұқпалы ауру қалай анықталған? Ол азамат ауруды неден жұқтырды екен? Қайырлы кеш, Данияр. Я осыдан жарты сағат бұрын ғана облыстық әкімдікте шұғыл түрде брифинг басталды. Онда денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Қатонқарағай ауданының тұрғыны түйнеме ауруынан қайтыс болған жеткізді. Сонымен қатар бүгін өңірде осы жағдайға байланысты арнайы жұмыс тобы құрылғанын хабарлады. Қазір құзырлы орган өкілдері облыс басшылары сол ауданға барып жұмыс істеп жатыр екен. Белгілі болғандай қайтыс болған жігіт ауруды мал сойғанда жұқтырып алған көрінеді. Берік, бұл енді жұқпалы ауру болғаннан кейін оның үстіне осы мал сою кезінде жұқтырған айтып отырсың. Ол қайтыс болған азаматтан басқа да азаматтардан сол ауру белгілері бар ма екен? Ондай адамдардың саны қанша екен? Дәрігерлердің бақылауына алынып жатыр ма? Осы жөнінде айтып өтсең. Жалпы қайтыс болған азамат Малонарым ауылының тұрғыны екен, 37 жаста болған. Бұл шағын елді мекенде барлығы 210 үй бар деп жаңа брифингте айтты. Ал марқұм болған жігітпен қарым-қатынаста бүгінгі белгілісі 37 адам болған қарым-қатынаста. Олардың барлығы қазір дәрігердің бақылауына алынып, бүгінде профилактикалық ем қабылдай бастады. Енді олар енді ауруды жұқтырмағаны әзірге белгісіз. Тек қана профилактикалық ем басталды. Ал Өскемендегі шұғыл брифинг әлі де өтіп жатыр. Облыста қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің өкілдері, мал дәрігерлері және басқа да құзырлы органның мамандары қауіпті деп одан әрі таралып кетпес үшін қандай шаралар жүргізілетінін айтып жатыр. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Данияр. Жақсы, рахмет, Берік. Ауру белгілері анықталған азаматтардың дертіне шипа табылсын дейміз. Хабарымыз жалғастырамыз. Келесі жылдың 1-ші қаңтарынан бастап сұрыпталмаған қатты қалдықтарды полигонға төлеуге тыйым салынатын болды. Энергетика министрлігі осылайша тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу мен кәдеге жаратудың үлесін арттырмақшы. Биылғы 8 айдың өзінде елімізде 3 миллион тоннадан астам қоқыс жиналып қалған екен. Ал ондаған жылдар бойы қордаланып қалған қатты қалдық 100 миллион тоннадан асады. Сондықтан министрлік кешенді шараларды қолға алу керектігін түсініп отыр. 2050 жылға қарай қалдықтарды қайта өңдеуді 50%-ға жеткіземіз дейді олар. Ол үшін мемлекеттік органдар кәсіпкерлермен бірлесіп, қажетті инфрақұрылымды құруға кірісті. Қабылдаған іс-шаралар кешені келесі мәселелерді қамтиды. Өңірлердегі қалдықтарды басқаруды, дамытуды белгілейтін бағдарламаларды әзірлеу әр әкімшілікте. Тұрмыстық қатты қалдықтарды жинау, шығару, кәдеге жарату, қайта өңдеу және көмуді ескере отырып, қолданыстағы тарифтерді қайта қарау. Тұрмыстық қатты қалдықтарды бөлік-бөлік жинауды енгізу. Сапалы қайталама шикізатты, яғни вторсырьёны алуға мүмкіндік беретін сұрыптау кешендерін орнату.
Хабарымыз жалғастырамыз. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы байланыс одан әрі артады. Соңғы бірнеше жылдың ішінде екі ел арасындағы алыс, беріс, барыс келістен бөлек мәдени қарым-қатынас еселеп артқан. Бұл туралы жаңа геосаяси және геоэкономикалық жағдайдағы ынтымақтастықтың келешегі атты конференцияда айтылды. Қазақстанның транзиттік әлеуеті артқан сайын, көрші ел Еуропа мен Ресейге тауарларын біздің еліміздің аумағы арқылы өткізуге қызығушылық танытып отыр. Екі елдің сарапшылары Орталық Азиядағы ірі мемлекеттердің басқа да мүмкіндіктерін саралап, болашағын бағамдады. Екі мемлекеттерде жағдай жаңғырту үрдістері бірдей, яғни жағдай біздегі цифровизация, жағдай мемлекеттік басқарудағы цифровизация дейді, о, цифрлау жағдай, ауыл шаруашылығын дамыту деген сияқты әртүрлі мысалы реформалар, немесе біздегі мысалы жағдай мемлекеттік қызметкерлерді дайындау реформасы, оның барлығы Өзбекстан тарапынан да үлкен қызығушылық тудырды. Осы Қазақстан мен Өзбекстанның шекарасына қатар орналасқан Арал теңізіне, оның ішінде біздің аумақтағы кіші Арал теңізіне және Қамбаш көліне 15 миллион шабақ жіберілді. Қамбаш көлі жағасындағы балықшылар ауылы Қосшарда дәл қазір шаруа қызып тұр. Жаздық майда шабақтарды су айдына жіберу үшін еңбек етіп, балық шаруашылығын дамытуға үлес қосып жүрген тұрғындардың тіршілігі туралы сондағы тілшіміз Ақерке Берікбекқызы дайындаған бейнематериал. Олдырықтар 5 ай бойы арнай тоғандарда өсірлет. Сосын жыл сайын дәл осы мезгілде шабақтар теңізге және айналадағы көлдерге жіберілет. Мұнда балықтың үш түрі бар: дөң маңдай, тұқы және ағамур. Шүпірлеген шабақтар қосшарлықтардың, яғни Қамбаш көлінің жағасындағы балық өсіру питомнигі мамандарының еңбегінің жемісі. Оның әрқайсы тарыдай ғана олдырықтан өсіп шыққан. Шабақтарды шығынсыз өсіріп аптау оңай шаруа емес. Тек-тек бағалы балық дейміз ғой қазіргі таңда. Соның кездерде мында судақ балығы көксерке дейміз. Соныңда мына Қазақ ғылыми зерттеу институты лешенкелерден өсіріп, осы портта өсіріп, келешек осы теңізде жібереміз деген, көбейтеміз деген жоспарланып отыр. 10 жыл бұрын Аралда теңіздің тұзды суына шыдайтын камбала деген балық болды. Ал қазір бағалы өндірістік балық түрлерін көбейтуге мүмкіндік туып отыр. Бір алған суды биофильтр арқылы тазалап, қайтадан өзін пайдаланып отыратын сондай цех саламыз деп, сондай жоспарлап отырмыз. Ашитровый дейді ғой, со балықтардың ішінде жаңа арал пілмайын, сосын кейін қаяз балықтарын өсіруге, жаңа бекіре балықтарын өсіруге біз сондай жоспарлар жасап отырмыз. Питомниктің жұмыс ауқымы жылдан жылға ұлғайып келеді. Себебі 2000 жылдары теңізде небәрі 500 тонна балық ауланатын болса, қазір жылына 5000 тонна ауланады. Алдағы 5 жылда ол көрсеткіш 10000 тоннаға жетеді деген болжам бар. Ал теңізге береке кіріп, су маржаны көбейген сайын балықшылардың да әлеуметтік жағдайы жақсарады. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Маған Қазақстан ұнады. Өйткені мен қазақпын ғой. Бүгін орталық коммуникациялар қызмет алаңында өткен мәслихат кезінде Моңғолияның бай өлке аймағынан елімізге алғаш рет ат басын тіреген бүркітші қыз Айшолпан Нұрғайып қызы осылай деді. Осы шара барысында Қазақстан ұлттық арнасының тапсырысымен түсірілген «Көшпенділер» деректі фильмінің алғашқы сериясының таныстырылымы өтті. Тұсаукесер туынды осы Айшолпан Нұрғайып қызына арналған. Ғабит Бөкенбай толығырақ әңгімелесін. Бұл баспасөз мәслихаты басқалардан өзгерек. Тіпті төрдегі спикердің өзі басына бөрік, үстіне түлкі ішік, аяғына ойыулы етік киіп, қолына бүркітін ұстап тұрса, таң қалмасқа амал жоқ. 13 жасында жарқ етіп жақынға танылған Айшолпанды қазақ елі көптен күткені анық. Әлемді тарласам да тек Қазақстанға бар көргем жоқ, бірақ та иншалла Қазақстанға барғым келеді. Ода кісілер қалай өмір сүреді екен, бәрін тамашалап көргім. Айшолпанның арғы бетте отырып осылай деген бір ауыз сөзі исі қазақ атаулының жүрегін елжіреткен рас. Қазақстан ұлттық арнасы мен Білім инновация халықаралық қоғамдық қоры бірлесе отырып атақты бүркітшіні Қазақстанға алып келді. Осы сапарды ұйымдастыруға Білім инновация халықаралық қоғамдық қорының президенті Дархан Мырза өзі тікелей атсалысып, өзі араласып көмектесті. Біз өз тарапымыздан Қазақстан телерадио корпорациясы, Қазақстан ұлттық арнасы ұжымының атынан Дархан өте Мырзаға алғысымды білдіргім келеді. Осы сапарды ұйымдастырып демеушілік жасатқан үшін
Бұдан бұрын Ақыштың Гарварды мен Ағылшының Оксфорды Айшолпанға есіктерін айқара ашып, кел деп грант ұсынғанын айтқанбыз. 12-ші сыныпта оқитын атақты қарындасымызға Білім инновация қорының президенті Дархан Өте бір жылдық грант ұсынып, Астанада білім алуға шақырды. Ертең Гарвардқа барған кезде әрине Айшолпан өзінің өнерімен, өзінің осы ұлттық құндылықтағы жеткен жетістіктерімен жұлдыз, бірақ дегенмен де енді Гарвард әрине ол жер академиялық білім қажет, тіл қажет, сондықтан осында бір ұсыныс қойып отырмыз. Жалпы бір жылдық біздің қазіргі ата-анасына беріп отқан грантымыз 20 мың доллар деңгейінде бір грант беріп отырмыз. Айшолпанның ұсынысты жылы қабыл алғанымен әзірге нақты жауабын айтқан жоқ. Шара барысында Көшпенділер фильмінің алғашқы сериясы да таныстырылды. Деректі фильм Айшолпан Нұрғайып қызы жайлы баяндайды. Менен алғаш Бүркітшіден шыққанда кісілердің бәрі қарсы болды. Қыз бала Бүркітшіде болмайды, үйде отыруға тиісті дегенде көптеген нәрсе болды айтты. Бірақ та оларды мен бәрін жеңіп шығып, нағыз бүркітші қыз екендігін дедім. Айшолпан анасы екеуі алдағы бір апта Қазақстанды аралап, білім инновация қорына тиесілі мектеп оқушыларымен кездесуі жоспарланған. Ғабит Бөкенбай, Жасұлан Жақсай, ұлттық арна. Қарындасымыз Айшолпан бүгін анасы екеуі елорданың көрікті жерлерін аралап көрді. Алдымен құрметті меймандарымыз Нұрлы жол алаңымен жүріп өтті. Кейінірек Бәйтерек монументі, Хан Шатыр сауда орталығына барып, бас қаланың тыныс-тіршілігімен танысты. Айшолпан Нұрғайып қызы мен анасы Астананың басқа да әлемнің бас қалаларымен тең дәрежеде бой көтеріп, дамып келе жатыр екен деген ойларын айтты. Осы қарындасымыз Айшолпан қазір анасы Алмагүл Көксеген қызымен бірге студиямызға қонаққа келіп отыр. Қош келдіңіздер. Қазақтың бүркітші қызы ретінде, Азияның батыр қызы ретінде әлемге танылып, мұхит асып сонау Америкаға да барып қайтқаныңызды білеміз. Ал ата жұрт Қазақстанға алғаш рет келіп отыр екенсіздер. Сонымен алғашқы әсеріңіз қалай? Рахмет, алғаш әсерім өте керемет. Мен көптеген мемлекеттерге барсам да, бұл Қазақстанға келу менің арманым болды. Бүгін Қазақстанға келіп отырым, бәрі керемет, жақсы ұнап жатыр. Рахмет, Айшолпан. Ал енді сұхбат тізгінін әріптесім Саламат Омашқа берейін. Рахмет, Данияр. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Ал Айшолпан, Қазақстанға қош келдің дейміз тағы да. Сені бүркітші қыз ретінде бүкіл біраз елі таниды, әлем таниды. Қазақтың атын шығарып жатын, қазаққа салт дәстүрді сақтанғаның мен жалпы осы құсбегілікті қалай бастадың? Кім үйретті? Сонайшы? Бұл құсбегін болғанда алғаш рет әкем үйретті. Құсқа бафтады, үйрендім. Және де бұл құсбег болғанда жет атауымнан бер жалғас келе жатыр. 2000 жылдық тарихы бар. Он үш жасында бастадың, шатасып басам? Иә, бұны болғанда 8 жасында бүркіт ұстадым, 10 жасымнан бастап әкемен бірге аңға шықтым. 13 жасында болғанда алғаш рет бүркітшілер тойына қатыстым. Алмагүл Көксеген қызы, сізде не дегенмен ана жүрек, ол кезде Айшолпан мүлде кішкентай жыртқыш құспен қолында аңға шығады, жаңа жарыстарға барады. Сізде бір уайым болды ма, қандай да бір қорқыныш? Болады ғой, қорқыныш болады. Ол аспанда жүрген құсты аспандағысын ұстап қолға қондырып үйрету дегеніне өте оңай емес қой. Ол аспандағысы деген ол жыртқыш құс болып отыр ғой. Әрине болды, ол өзі талапты болып, өзі үйренем, өзі бүйтіп тынады. Неменеге демейтем дегенсің, біз қарсы болғанымыз жоқ. Керісінше ұста, сөйт, әкеңмен ер адам істеген, қыз балада істеуге тиісті деп біз жігер беріп, сондықтан өзі ұстап. Ең алғаш жаңағы аңға шығып келгендегі есіңізде бар ма? Қандай сезімде болдыңыз? Иә, ең алғаш әкесімен бірге бүркітке шығып келгенде аң алып келді. Сол кезінде өзі деген қуанышында шек жоқ. Біз де қуанып қалдық. Бүйтіп дәрежеге мынандай неменеге жетіп бүйтіп аң ұстайды деп ойлағанымыз жоқ. Әкесімен еріп қағушы ретінде жүретін бұрын, оның кейін өзі бүркітін алды ұядан, соны өзі үйретіп баптап. Өзің баптайсың, өзің тамақтандырасың, иә? Бүркітін қалай атайсың, есімі бар ма аты? Бүркітінің есімі болғанда Аққанат. Аққанат деп атайсың. Жақсы, енді жалпы сұрайтын, Моңғолияда осы құсбегіліктен жарыстар жиі болып тұр ма? Жылында үш рет болады. Біріншісі Сақсай деген жерде болады. Одан кейін
өлгейде болады, Улан-Батыр қаласында болады. Сенің алғаш бір бәйгеден жарыстан женген кезің? Айтып берші, есімде ма? Оғанда 2014 жылы алғаш рет бүркішілер тойына қатыстым. 18 метр жерден түсіп, өз балапанымды алдым, оны баптадым, жемдедім, үйреттім, бүркішілер тойына қатыстым. Алғаш рет рекорд бұзып алдым, шақыру дейдім болады, қолға шақырадым, соған 5 секунд, шырға дейін осы 6 секундта кеп, әкемнің рекордын бұздым. Жаңарттың рекорд, жаңарттың. Ал енді сабағыңа келейік. Қазір қай сыныптасың? Қазір болғанда Зайт мектебінде оқимын, 12-ші сыныптан. Осы бітіресің келесі жылы? Иә, Аллаға болса бітіремін. Жалпы сабағың қалай үлгеремін, жақсы ма? Жақсы. Сізге Алмагүл Көксеген қызы, енді Айшолпан жаңағы жарыстарда жүреді, аңға шығады, жаңағы құсбегілі мен айналысады, өзіңіз жақсы білесіз. Кішкентай кезінде жалпы қалай сабағын қадағалау, оқыту, үйрету қиын болған жоқ па? Әрине, оңай емес қой, қыз бала болған үйде байып біткен шаруан істейді. Бізде болғанда қыр шаруашылығында оған сиыр сауады, басқа жұмыстыларға көмектеседі. Оқуым болғанда өзіміз қадағалап үйретеміз. Бұр жатақханада тұрды, өзінің келген екі бауыры бар, содарды қадағалап оқиды. Бірақ сабақ үлгерімі жақсы, ары бері барғанда сол немедерден сол тапсырмадарын алып орындайды. Жақсы, үлгеріме де жақсы. Айшолпан, қай пәнді сүйіп оқисың, қай пәнді ұнатасың? Ағылшын тілі, және де математик, одан кейін тарих жағын. Ағылшын тілін оқытады, есін тілді? Қанша тілді оқытады? Біздің мектепте оғанда 6 тіл келеді. 6 тіл? Иә, ағылшын тілі, герман тілі, орыс тілі, одан кейін монғол тілі, қазақ тілі. Енді сені біз білеміз, үлкен университеттерге оқуға шақырды мысалы, е? Иә. Мектеп бітірген соң қайда оқығың келеді? Оны болғанда қазір ойланып жатырмын, әлде ойланып жатырмын, иә. Ал жалпы университетті аяқтадың дейік, болашақта өзің елестетесің бе? Кім болғың келеді? Қайда жұмыс істегің келеді? Болашақта болғанда Америкада жұмыс істегім келеді. Америкада жұмыс істегім келеді. Жақсы, ал қазіргі кезде сабақтан, осы құсбегіліктен бос уақытта басқа бос кездерінде немен айналысасың? Немен жақсы көресің? Бос кезінде оғанда волейболмен ойнайым. Волейбол ойнайсың? Иә, және де кітап оқиым, достармен бірге ән айтам дегендей. Мен шатаспасам, сіңіліңді де осы құсбегілікке сен қазір үйретіп жүрсің, солай ма? Иә. Қалай, өзіңе тартқан ба? Иә, өзіме тартқан, иә. Алмагүл Көксеген қызы, енді сіз кіші қызыңызда, екі қызыңызда құсбегілікпен айналысып, бірігіп олайын деп тұр. Жалпы сіздер жақта, сіздің үйдегі шаңырақтағы қыз балаға деген тәрбие туралы айтып беріңізші, қалай тәрбиеледіңіз, қандай тәрбие бердіңіз? Бұл болғанда енді өйткені бұл ер адамның өзі бір кейде шамасы жете бермейтін, қорқақтайтын, енді бүркітші болу деген оңай емес қой. Қандай тәрбие бердіңіз, сол туралы айтсаңыз? Біз енді ер адамды істейтінде қыз баласы деуге тиісті деп біз өзіміз бастауында қыз өзі бүркітші боламын дегеннен кейін, сосын ер адамда бар құқы, қыздарға да құқы бірдей болуға тиісті деп біз. Сонын кейін қызымыз осы дәрежеге жетіп, тәрбиеленіп, мына дәрежеге жеткенге керемет қуанамыз. Бұл қызымыз оғанда, одан кейін өзінің кейін сіңілісі бар, ода бүркітші болам, менде қыз бала бол, қызбын, менде бүркітші болам деп. Сіз қарсы емесіз болған? Оған қарсы емеспін. Алдында әпекесі сөйтіп тәрбиелеген кейін, онда әпкесінің жолымен жүрсе? Иә, әпкесімен жолымен жүрсе, қарсылығым жоқ. Ал жалпы Айшолпан, мысалы, біздің мына қазіргі заманда ешқандай ешкімге еліктеусіз ақ, батысқа мәдениетіне еліктеусіз ақ, кәдімгі қазақи салт-дәстүрді бәрін сақтап, сонымен ғана әлемге танылып отыр. Айшолпанның, мысалы, жаңа айтып жатырық қой, 26 елге бардың, солай ғой? Иә. 26-сыға. Ол жердегі барғанда киетін киімдері, ол жердегі жаңағы түрі, қазақилығын, оның бәрін сіз өзіңіз жасап бересіз бе, киімдерін таңдауға? Киімнің үлгісін өзіміз шығарамыз, өзіміз істейміз. Өйткені бұлар аң ұстайды, түлкінің немесін алып кеп, сол терідерін болғанда киім тігеміз, тымақ тігеміз, пұшпақтарын болғанда пұшпақ тымақ тігеміз, қазақи пұшпақ тымақ тігіп ерлерге өзіне киімдерін біз өзіміз қолымызбен тігіп береміз. Рахмет. Енді Айшолпан, сен бір сұхбатында көрдім, армандарың көп екен. Бөлісші бізбен, нені армандайсың? Мен арманым болғанда көптеген арманым бар енді. Бір екеуімен?
прикольно было, когда узат на мечте в салон глядит. Узнун трогатан жили. Я. Джакс, инде жалпа Казахстанга гушкилин глима. Арине, узатаном было, что гушкилин глядарь. Алмагүл Көксенқызы, сіз айтыңыз, енді отағасы бар үйде, жалпы жоспарда бар ма? Ата жұртқа келу? Иә, ата жұртқа келу бар, арманда бар. Ол әрине, менің осы арада өзі бірге тосқан анам, тос туғаным осы Астанада тұрады. Олдарды жаман емес. Бізде әрине бар. Өткені балалар мен көйік келетін, одан кейін сіңілісі бар, бауыры бар. Енді сол жаққа кеп оқуын жалғастырамай деп өзіміз сөйтіп емітіп отырмыз, әлдеден тарса келеміз. Мақсаттарыңыз, армандарыңыз орындала берсін. Алай Шолпан, сенің Қазақстанның қазақ халқының атын шығарып жатқаныңа, салт дәстүрді дәріптеп жатқаныңызға, бүкіл әлемге танытып жатқаныңа көп рахмет айтамыз. Өзің айтқан армандарыңа жет, мақсаттарың орындалсын. Алмагүл Көксегенқызы, сізге осындай Айшолпандай қызды тәрбиелеп өсіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермен, біздің студиямызда болған сонау Баян Үлгейден келген батыр қыз бүркітші Айшолпан Нұрғайып қызы және оның анасы Алмагүл Көксегенқызы. Ал мен сөз кезегін әріптесіме беремін. Данияр, сөз сізде. Рахмет, өте қызықты әңгімелеріңіз үшін рахмет. Ал Айшолпан айналайын, өнеріңіз өрге жүзе берсін. Қамқоршыңыз, ақылшыңыз, анаңыз қасыңызда аман болып жүре берсін. Рахмет сіздерге. Рахмет. Бурабай кентінде жаңа мешіт ашылды. Үш қабатты сәулеті келіскен нысан 150 орынға лайықталған. Мешітте ерлер және әйелдерге арналған екі ғибадат бөлмесі, кітапхана және асханасы бар. Ғимаратты салуға кеткен қаржыны кәсіпкерлік бастамаларды дамыту қоры бөліпті. Бурабайдағы әлеуметтік қоғамдық нысандардың туристік аймақтың келбетіне сай келуі үнемі басты назарда. Мешіт елді мекеннің орталығында орналасқан, сондықтан Бурабайға ерекше көрік беріп тұр. Бұрынғы мешітке тарлығы сонша оған көп болса бір 20-30 кісі ғана сиятымыз. 20-30-дан одан ары қарай бірімізді біріміз бұлай итеріп, қысып солай болатын. Енді қазір бұл мешітке бәрімізді сиямыз келген қонақтардан ұялушып. Енді қазір алыс жақындан келген барлық қонақтарға төбемізді көкке көтеріп, көзімізді жерге қарамай тура қарауға жағдайымыз болып отыр. Қазақстанның рухани жаңғыру бағдарламасы әлемдік деңгейде қолға алатын құнды бастама. Бұл Еуропаның белді сарапшыларының ортақ пікірі. Сырттағы сыншылар әсіресе осы бағдарлама аясында жүзеге асырылып отырған жаһандағы заманауи қазақстандық мәдениет жобасына жоғары бағасын беруде. Еуропадағы тілшіміз Нұрсұлу Қасым әңгімелейді. Қазақстандық әртістер өнер көрсетеді десе, бүгінде жаһан жұрты елең ететін болған. Саяси тартыстан шаршаған халыққа қазақтың айтысы ерекше көңіл күй сыйлайтынын біледі. Онан бөлек қазақтың музыкасы, фольклоры, әні биі бәрінен ерек. Ешкімге ұқсамайтын мәдени мұраны көпшілікке паш етіп, ұлттық құндылықты дәріптеу ұтымды шешім дейді француз ғалымы Альбер Фишлер. Қазақстанның мәдени бағдарламасы ата-баба мұрасын қастерлеп, ұлттық бірегейлікті сақтауға бағытталған жақсы білем. Түсіне білгенге бұл керемет бағдарлама. Жаһандану заманында ұлттық мұраны сақтау тек қазақ елінің ғана емес, барша әлем елдерінің алдында тұрған міндет. Өркениеттен қалмау, бәсекеге қабілетті болу рухани жаңғыру бағдарламасындағы басты міндеттердің бірі. Сол үдеден шығу үшін қазақстандық әртістер үнемі ізденіс үстінде. Қазақ музыканттарының әлемдік деңгейдегі классикалық жауһарларды ұлттық аспаптармен шебер орындауы шетелдік көрерменнің таңдайын қақтырмай қоймайды. Қазақстанның көне мәдениеті еуропалықтарға таңсық, соны бізге ауқымды шаралар арқылы таныстырып жатқандарыңызды қатты бағалаймын. Бұл Қазақстанның шетелдегі имиджі үшін мықты инвестиция. Мен сахнада ерекше энергияны сезіндім. Қазақ әртістерінің көзінен отты көрдім. Елге деген патриоттық сезімі басым, шеттерінен жанып тұрған жастар. Ұлттық киімдеріңіз ғажап. Мәдениетіне қарап, елін танисың дейді ғой. Мен Қазақстанды таныдым. Рухани жаңғыру бағдарламасы қабылданған бір жарым жыл ішінде қазақстандық әртістер осылайша әлемді аралады. Жаһан жұрты қазақтың балетін, операсын, хоры мен драмасын тамашалап, қазақ жастарының талантына таңдай қақты. Елді жаңа қырынан таныды.
қазақстандық мәдениетті таныту жобасы әлі де жалғаса береді. Еуропадан Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматыда Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасымен халықаралық этно-фольклор джаз фестивалі өтті. Қазақ ұлттық консерваториясындағы шара Астананың Алматыдағы мәдени күндері аясында ұйымдастырылды. Оған елімізге белгілі этно-фольклорлық жанрдың танымал орындаушылары мен Үндістан, Өзбекстан, Қырғызстаннан келген өнерпаздарда қатысты. Еліміздегі этностардың мәдени дамуы мен этникалық әуендерді дәріптеуге арналған фестиваль алғаш рет 2015 жылы Астанада өткен еді. Ал биыл ұлттық музыка мен тарихи мұраны насихаттауға мол мүмкіндік туды, дейді ұйымдастырушылар. Осындай негізі көбірек фестиваль болса жақсы деп ойлаймын да, өткені күй сандықта телевизордан енді ондай көп фестивальдер көрсетпейді. Мысалы, көбінесе ол папса өтеді, сондықтан осындай таза музыка, негізі музыка тыңдаған жақсы да. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойы биыл жыл бойы атап өтілуде. Түрлі шаралар 90 айына дейін жалғасады. Осы апта Алматыда Астананың мәдени күндері басталды. Алатау баурайындағы әсем қаладағы шараларға әріптесім Дулат Әбибуллаев та қатысуда. Қазір сол жерден байланысқа шығуға дайын тұр. Дулат, сөз сізде. Рахмет, Данияр. Кеш жарық Алматыдан сөйлеп тұрмыз. Расында да биыл Астанамыздың 20 жылдық мерейтойы республикамыздың түкпір-түкпірінде кеңінен атап өтілді. Астаналық өнерпаздар мамыр айынан бастап жаз бойы 14 өңірде болып өздерінің өнерлерін көрсетті. Мәдени шаралар осы аптада жалғасуда. Қорытынды шара қазір Алматы қаласында өтуде. Бұл мәдени күндер аясында Астанадағы 3 театр, филармония және халқыма би ансамблі, сондай-ақ Құрсынбек Қабатов бастаған Әзіз-Қақ театры алматылықтарға өз өнерлерін көрсететін болады. Айта кету керек, бұл шаралардың барлығы алматылықтар үшін тегін. Негізгі шаралар бүгін кешкеге жоспарланған. Дәл қазір менің артымда тұрған тарихи орын Республика сарайында Астанадан Ақ тілекпен атты көрме ашылды. Астаналық қылқалам шеберлері мен фотосурет шеберлерінің туындылары қойылған. Онда Астананың 20 жылда жеткен жетістіктері көрсетілген. Сондай-ақ Республика сарайында дәл қазір астаналық өнерпаздардың қатысуымен үлкен концерт басталды. Оған Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек пен астаналық делегацияны бастап келген Астана қаласы әкімінің орынбасары Ермек Аманшаев қатысуда. Мәдени күндер аясында жалпы шаралар бұнымен шектеліп қалмайды. Алдағы сенбі жексенбі күндері Алматының Астана алаңында ашық аспан астында концерттер өтеді. Сондай-ақ қаладағы барлық театрларда Астанадан келген 3 театрдың әртістері тегін спектакльдер көрсететін болады. Сондай-ақ жексенбі күні Алматының орталық стадионында екі қаланың ардагерлер командасы өзара футболдан доп ойнап жарысады. Бұл шаралар туралы біз толығырақ сіздерге міндетті түрде хабарлайтын боламыз. Данияр, әзірге менде бар ақпарат осындай. Рахмет, әріптес. Бізбен байланыста болған журналистіміз Дулат Әбибуллаев. Қадірменді көрермен, жұма ақпаратын осымен аяқтаймыз. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.